Сәлеметсіздер ме? Менің аты жөнім Айтбайқызы Арайлым. Мен Маңғыстау өнер колледжінің 2023 жылғы түлегімін. Тоғызыншы сыныпты аяқтағаннан кейін жас қанат атанып, арман қуып, Маңғыстау өнер колледжіне хореография өнері бөліміне оқуға түстім. 2023 жылы би ансамблінің әртісі мамандығын тәмамдадым. Осы 2 жыл 10 айдың ішінде хореография саласындағы классика, қазақ би, халықтық сахналық билер, актерлік шеберлік, заманауи би секілді би түрлерінен сабақ алдым. Және осы пәндерде бізге ұстаздық еткен Әлия Әділхановна, Сандуғаш Мұсаевна, Кармата Лидия Владимировна ұстаздарыма мың алғыс. Себебі мен осы өнер колледжіне түспестен бұрын өнер мектебін оқығанменен, би әлемін бұлай түсініп шыққан жоқпын. Білгенім бір тоғыз, білмегенім 99 екенін ұғындым. Осы Маңғыстау өнер колледжіне түскеннен кейін өзімнің арманыма жету үшін өнер саласына тереңірек сүңгіп, өзімнің маржан тасымды алуға тырыстым. Осы оқуға түсетін жас түлектерге айтарым: өздеріңіздің білімдеріңізді алып, өнерлеріңізді шыңдағыларыңыз келсе, сіз би әлеміне қызығатын болсаңыз, Маңғыстау өнер колледжінің хореография бөліміне түсуге шақырамын.